Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев елбасымен кездесу кезінде агенттіктің 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында атқарып жатқан жұмысына тоқталды. Аталған бағдарламаның негізінде жемқорлыққа қарсы күрес шаралары қабылданған болатын. Нәтижесінде кей елдермен халықаралық ынтымақтастық артып келеді. Мемлекеттік органдардың бюджеті туралы ақпарат ашық әрі айқын бола бастады. Агенттік төрағасы бүгінде азаматтық қоғам өкілдерімен ынтымақтастықты нығайту бойынша жұмыс жүргізіліп жатқанына да тоқталды. Преенцияда алдын алу, бүгінгі себептер мен шарттарды және тәуекелдермен амалдарын жою мәселесімен альянс жатырмыз. Екіншіден белсенді қоғам, сындарлы серіктестік, соған көңіл бөліп жатырмыз және қылмыстық құқықтық жауапкершілікке тарту мәселелерімен бірталай қазір жұмыстар жасалынды.